1 Қашар орта мектебі 9 В сынып оқушысы Александрова Виктория. Абай Құнанбайұлы «Күз». Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан. Күз болып дылқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап би қашқан тай жарысқан. Жасы ұшып, бәйшешек жоқ бұрылғандай, жастар қумес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы жоқ кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан арылған ағаш қурай. Біреу мала сапсиды салып иін, салбырыңқы тартыпты жыртып киім. Енесіне ертіп шыда жібін, жас қатындар жалтырған жамайды ойын. Қас тырнақ қатырын қайтса бермен, астында ақ шымшы жүр обыр керуен. Қай ауылда көрсем де жабырыңқы, күлкі ойын көрінбейді сүйен сүйрейін. Кемпір шал, қоржан қағып бала бүрсең, көңілсіз қара сойып қырда жүрсең, кемік сүйек сорпа су демеген соң, үйде ит жоқ, тышқан қайда көрсең. Күзде тозған 30 жыл елдің маңы, тұман болар жел соқса шаң тозаңы. От жақпаған үйінің сұры қашып, ұстан қорыққан қазақтың құрсын заңы. Номер 1 Қашар орта мектебі, 9 В сынып Александрова Виктория, Абай Құнанбайұлы «Желсіз түнде жырық ай». Желсіз түнде жырық ай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен күрілдеп. Қалың ағаш жапырағы сыбырласып ызы-ызы, көрінбей жердің топырағы, құлпырған жасыл жер жүзі. Тауы жаһары марқысып, үрген ит пен айтақа, келмей пе еді жалтысып жолға ауылға. Таймаңдамай тамылжып, бір сөніп, бір ісіп, дем ала алмайды мүлгіп, елең қағып боз шошып. Сөз алта алмай бөгеліп, дүрсіл қағып жүрегі, тұрмап па еді сүйініп, тамаққа кіріп игі. Номер 1 Қашар орта мектебі, 9 В сынып оқушысы Александрова Виктория. Абай Құнанбайұлы «Көзімнің қарасы». Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жасы үлкен ағасы, бар демесеңдей бір адамның баласы. Жылайын, жырлайын, ағызып көз майын, айтуға келгенде қамқала сөз дайын. Жүректен созғайын, әдептен озбайын, өзі де білмей ме, көп сөйлеп созбайын.